сәлем оқушылар қалдарыңыз қалай сіздермен мен нұрғазы сәрсенбекұлы және сіздермен бүгін біз алдыңғы эфирдің жалғасын аяқтаймыз бізде мынау үшінші есеппен тоқтаған болатынбыз мынау ә, аттракцион ә, жабай деген есепке тоқтаған болатынбыз енді сол жабайы пойыздың бүгін жалғасын қарастыратын боламыз так біз мынау алдыңғы үш есеп шығардық енді төртінші есепке келдік так эфирде оқушылардың болуы шарт емес мен эфирді жүргізе беремін кейін ыңғайлы уақытта өздеріңізге қарап эфирді ә, дәптерлеріңізге мүмкіндігінше әрбір есепті менімен бірге шығарып отырыңыздар мен әрбір есепті по максимум тез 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 түсіндіруге тырысамын себебі менде уақыт шектеулі ал сіздер өздеріңіздің ыңғайыңызға қарай мүмкін бұл бір сағаттық эфир сіздерде бір жарым сағаттық эфир болып өтуі мүмкін ол қалай әрбір есепті түсіндірген сайын сіздер өздеріңіздің нұсқа дәптерлеріңізді ашып әрбір есептің берілгенін жазып сызып сіздер шығарып отыруларыңыз керек мысалы мен мынау есеп шығардым сіздер соған қарайсыздар да өздеріңіз шығарасыздар түсіндіңіздер ғой яғни <coughs> yani, мен осы есеп шығардым сіздер аласыздар да қайтадан осы есеп шығарасыздар түсінікті ғой бірақ дәптерге өздеріңіз мен шығарғаныңызға қарамай шығаруларыңыз керек ал кеттік ал бізде функция берілген мына функция есемізге қайтып оралайық осы екі функция бойынша ә, пойыздың сызықтық бөлігі көрсетілген дейді яғни графигі енді график сызбда минус екіде екі нүктесіндегі мына нүктесіндегі пойездың бағытын көрсететін түзудің бұрыштық коэффициентін анықтаңыз дейді минус екі -де екі деген ол қай жер минус екі -де екі деген ол ә, так жасылмен көрсетейін минус екі -де екі деген ол мына жер а нүктесі дей салайық а нүктесінің координатасы бізде минус екіде екі осы нүктеде функцияның Ә, бойынан өтетін түзу сызық яғни түзу сызықты мен ә, тоже ә, фиолетовыймен көрсетейін мынандай ә, бір так мынандай бір түзу сызық өтеді осы түзу сызық о x осімен қиылысады міне қиылысқан кезде мына жақта бір альфа бұрыш пайда болады сол альфа бұрыштың маған бұрыштық коэффициентін табу керек ә, мынау бізде x нолевой мынау бізде y нолевой бұл бізде әрқашан осындай болады яғни бұл бізде какой ә, то бір y тең к плюс б деген мына функцияға жанама өтеді да мына фиолетовый бізде y тен плюс B деген түзу енді осы түзудің OX икс -ос осімен қиылысады OX икс түзумен және қиылысқан кезде бізде бұрыш жасайды қандай да бір сол бұрышты біз K деп белгілейміз а ол табу үшін берілген функциядан туындалып икс нолевойды орнына қойсақ бізге жеткілікті бұл бізде формула енді осы формуланы пайдаланып біз мына функциядан мына нүкте арқылы өтетін функцияның ә, жанаманың бұрыштық коэффициентін тауып көрейік о x жасайтын бұрышын <coughs> ал кеттік ал берілген функция бізде f от x ол бізде мына парабола минус ноль бүтін оннан квадрат ә, плюс икс плюс алты деген функция енді осы функциядан аламын да туынды аламын бұның туындысы минус бүтін оннан бес көбейтілген екі бір дәрежесі плюс бір получается бізде минус ик плюс бір деген функция шығады енді осы функцияға аламын да мен минус екі деген нүктені қоямын ә, минус минус екі плюс бір получается бізде мына жақта ә, бізде мына жақта екі қосылған бір шығады получается ол бізде үш значит бұрыштық коэффициенті бізде үшке тең болады значит ол с ә, жауабына сәйкес бұл бізде берілген функцияның ә, қазір ғана біз бұрыштық коэффициентін тауып алдық о к омен бұрыш жасайтын ә, функцияның яғни түзудің бұрыштық коэффициентін тауып алдық енді келесі есебімізге қарайық Ә, бізде функциялар тура сол жүру графигінің периодты бөлігіндегі ең кіші оң периодын табыңыз дейді ә, бізде ә, периодты функциялар ол ә, функциялар Пи бөлінген к деген формула саламыз бұның формуласын табу үшін ә, тригонометриялы функцияларын бізде Y тен екі синус x бөлінген екі деген x бөлінген екі деген функция k деген не деген сұрақ туындайды k ә, деген о Y тен а синус KX, икс яғни икстің алдындағы санды біз k дейміз в данный момент біздің к ә, мыз ол екіден бір икс болып тұр да негізінде ә, X икс бөлінген екіні ашып жазатын болсақ екіден бір болып тұр значит ка тең бізде мына жақта екіден бір болып тұр енді осы екіден бірді әкелп мынау то есть мына формулада екі кстати екіден бірді әкеп мына кның орнына қоямыз значит т тең екі пи бөлінген екіден бір не үшін екі пи болды мына жақта формулада себебі синустың графигі бізде мынау ә, минус бірден басталып минус бір мен бірдің аралығында жатады ғой и бұның графигі полностью екі пи ға тең себебі былай келет, былай келет та и мынау бізде пи градус мынау бізде пи градус общий бізде мына жақта ә, мына екеуінің арасы екі пи болады да функ синустың графигі и сол себепті бізде мына жақта екі пи бөлінген к болды общий бізде мына жақта төрт пи шығады төрт пи деген ол бізде ә, а жауабына сәйкес қазір біз берілген функцияның ә, яғни синсоиданың ә, периодын таптық ең кіші оң периодын оның формуласы мынау формула периода то есть период формуласы период период формуласы түсінікті ғой <coughs> ал кеттік қа келесі бізде констық жол белгі деген есеп екен бұл тоже контексттік есеп <coughs> жолды жөндеу және апат жағдайында жолды шектеу ескерту белгісі дейді хорошо О жақта мынау ә, эр бір р екі беріліп қойған екен радиустар және r үш беріліп қойған ол бізде 17 жеті сантиметр он сантиметр деген ол ең кішісі болса керек так міне астында суреті беріліп қойыпты эр бір эр екі деген r бір деген мынау ең төбесі екен р екі деген мынау астыңғы жағы екен р үш деген мынау ең астыңғы жағы екен міне мына жақта суретте көрініп тұр бізге енді осы суреттер бойынша ә, табандағы шеңберлер дейді енді бізге ә, получается мынандай бір ә, конус болып тұр ғой былай болып тұр бізде мына жақтан былай бір конус берілген и мына жақ кеңейген тағы да бір мынандай конус пайда болған ғой бізде r бір деген ол бізде мына жерде р бір деген р екі деген ол бізде мына жердегі и р үш деген ең соңғы бізде радиус болып тұр ғой шеңберлер бізде мына табанда мына шеңберлер ғой бәрі түсінікті ғой Ә, ал кеттік ал осы есепті шығарып көрелік такмын ну, арғы енді бізге айтады биіктігі алпыс сантиметр болатын бөлігіндегі қиық конусын жасаушысы дейді биіктігі алпыс сантиметр бөлігі деген ол мына жерден мына жерде дейінгі қашықтық алпыс сантиметр енді осы жердегі бізге жасаушысын табу керек так мен остальнойын өшіріп тастаймын мына жақта мынаулар маған керек емес суреттен маған просто тек қана осы бөлігі ғана керек осы бөлігіндегі именно жасаушы керек жасаушы деген мынау мынау бөлігін айтады мынау кесінділер мына мен мынаның арасы екі табан қосатын кесінділер ғой жасаушы сонда бір сөзбен айтқан кезде так мынау жасаушы так ә, мен давай суретті лучше әдемілеп салайын үлкенірек қылып чтобы бәрімізге көрінетіндей есеп түсінікті болатындай мынау бір табаны мынау бір табаны мынау бізде екінші табан мынандай бізде қиық конус мынау біріншісінің радиусы мына жерде бізде екі сантиметр мынау табандағы екінші радиус бізде ол ә, ә, р екі он 13 сантиметр он сантиметр бұның <клес> биіктігі 60 сантиметр бұл шықтық. енді бізге мынау жасаушысын табу керек жасаушы мен жасаушысын давай қызыл линиямен жүргізіп қойын үстінен бізге осы қып қызылды табу керек так жасаушысын біз обычно L деп белгілейміз бұны табу үшін былай жасаймын мынау биіктігін жасылмен көрсетіп қояйын алпыс деген мына биіктікті алып мына бетке қимылдатамын то есть мынаны мына бетке ауыстырамын ауыстырған кезде мынау екі сантиметр болатын болса мына жоғарғы жағы демек мынау астыңғы жағы да екі сантиметр болатын болса демек мынау қалған бөлігін табу үшін он үштен мынау екіні азайтып тастаймын получается менде мына жақта он бір сантиметр қалады он бір деген жер Ана биіктік алпыс енді үшін табу үшін мен обыкновенно пифагор теоремасын салып аламын алпыстың квадратына просто аламын да он бірдің квадратын қосамын сонда менде жасаушы шығады алпыстың квадраты ол үш мың алты квадраты жүз бір екеуін алып қосатын болсам 3721 енді 3721 деген ол ненің ә, түбірастысы сол нәрсені бір есептеп жіберейік так он үштен ә, азайтамын екіні сонда менде он 11 он бірге он бірді көбейтемін жүз дұрыс и бұған 3600 мың алты жүзді и осы үш ден так түбір алу керек квадрат түбір 61 алпыс бір шығады екен квадрат түбір 61 алпыс бір болатын болса значит дұрыс жауабы бізде мына жақта алпыс бір дейтін болады екен алпыс бір деген ол д жауабына сәйкес енді екінші мәселе туындайды бізде ұбт да калькулятора түбрасты бола ма болмай ма деген мәселе түбірасты болмаса онда былай есептеуге болады тағы бір вариант көрсетейін мысалы үш деген сан болса предпоследний санды сызамыз соңғы цифр бір бір деген ол либо тоғыз немесе бірдің квадраты болып тұр ғой ал отыз жеті деген отыз жеті деген ол 36 алтының квадрат отыз алты шығады да түбір то есть бірінші сан ол болады енді соңғы саны о, либо бір немесе тоғыз болады да либо алпыс тоғыз либо алпыс бір болуы мүмкін бі. енді 69 69 да енді алпыс тоғызға алпыс тоғызды алпыс бірге алпыс бірді көбейтесің қайсысынан үш мың жеті жүз жиырма бір шығады дұрыс жауап сол болады яғни бірінші есеп шықты екінші есеп дәл сол суретті алып көшірдім мына енді бізге айтады конус ә, жол берілің, табандағы шаршының ә, периметрін табыңыз дейді табандағы шаршының периметрі деген ә, ол бізде ә, төбесінен қарағанда мынандай бір сурет болып тұр мынандай ә, шаршы болып тұр и шаршының ішінде былай шеңбер берілген да который оның мынау прям мынаның төбесінен қарағанда былай жанап орналасқан мынау шеңбер так мына артықтарын өшіріп Қарттан, енді бұл шеңбердің радиусы бізде мына жақта көрсетілген Әр р үш он жеті сантиметр деген р үш он сантиметр деген и бізге Әр үш он жеті сантиметр екені белгілі болса шаршының периметрі керек шаршының периметрін төрт а деген формула саламыз спокойно периметрін аламыз да қабырғасын төрт есе десек бізде шаршының периметрі шығады енді осы бойынша біз үхүх, мұнда Нау 10 см болатын болса, r-на болай. Тоқ созатын болсам, бұл менде обш 34 см болады да, 34. Егер 34 болатын болса, онда мына 34 шаршыны. Естерімізге болсын, арқашан. Егер бұл 34 34 болатын болса, енді периметрін табу оңай. 34-ті алып 4-ке дей саласың. 34-ті алып 4-ке дейсек 120 плюс 16, 136 деген жауап шығады. 136 деген, ол бізде Е жауабына сәйкес. Бұл бізде консты жобені табандағы шаршының периметрі енді екінші мәселе үшінші есеп поносы жол белгінің табандағы шаршының ауданын табыңыз дейді ә, табандағы шаршы бағанағы қабырғасы 34 төрт сантиметр болатын шарша енді осының біз ауданын табамыз ә, ауданын табу үшін отыз төртке отыз төртті көбейтеміз байқасаңдар ә, есептер бір бірімен взаимосвязнны яғни бір есеп шығарсаң келесі есепте шығара бересің калькуляторды аласың да көбейтесің отыз төртке отыз төрт немесе отыз плюс төрттің квадраты деп есептеп салсаң да болады ғой мынау тоғыз жүз отызға төртті көбейтсек жүз жиырма екі жүз қырық и плюс 16 алты жеті жүз қырыққа қосатын болсақ так отыз төрт отызға төрт жүз жиырма жүз жиырманы екі есе екі ой мы мына қосатын болсам бір мың бір жүз қырық бір мың бір значит бір значит а жауабына сәйкес байқасақ табандағы шаршының ауданын сұраған енді келесі мәселе биіктік алпыс сантиметр бөлігіне қи конустың бүйір бетінің ауданы бағанағы қик конус тура бағана қик конус бұның жаңағы биіктігі алпыс сантиметр етін мына бөлігін айтып отыр ғой төбесіндегі радиусы екі сантиметр етін ал табандағы радиусы бұның он үш сантиметр етін анау жасаушысы бізде бағана тапқан болатынбыз алпыс бі бір шыққан едін иә қателеспесем бір қарап жіберейік алпыс деген жасаушысы мынау міне шығып тұр екен ғой дұрыс жасаушысы 61 алпыс бір л алпыс бір болған мына жақта бізде ал енді осының бүйір бетін ауданын конустың бүйір бетін ауданын табу үшін екі а, а, просто PRL р кстати екі PRL деп ынау екі болмайды PRL бірақ бізде мына жақта пи р бір қосқан эр екі болады себебі бізде мына жақта қик конус болып тұр да қик конустың бүйір бетін формуласы осындай ал кеттік салайық так l 10 p l деген бізде 61 r1 қосу r2 деген 2 қосылған 13 получается бізде неяқта p көбейтілген 61 көбейтілген 15 енді 61-ге 15-ті көбейту ғана қалды бізге ә, бұл деген калькуляторды ала аламыз. мен ә, өзім өз басым көбейткенде анша қатты ұнатпаймын 61-ге көбейтеміз, аламыз 15-ті. Ол бізде 915 болады екен. Так, екі қосылған 13 үш он бес көбейтеміз алпыс и тоғыз жүз он бес пиді үш деп алу керек значит бұны үшке көбейту керек екі мың жеті жүз қырық бес дейтін вариантты іздейміз екі дейтін вариант ол бізде а жауабына сәйкес келеді екен екі мың сантиметр квадрат пи өзін үш деп алу керек екен ғой мынау тоғыз жүз он бес тоғыз жүз үшке көбейтсең екі мың шығады екен бұл бізде төртінші есептің жауабы ал кеттік келесі есеп бесінші есеп биіктігі алпыс сантиметр болатын бөлінде қиық конустың көлемін табыңыз дейді Қиық конустың көлемін табыңыз деген жаңағы қайтадан тура сол конус қайтадан тура сол конус енді осы конустың жаңа қиық конусын, конусын биіктігі алпыс сантиметр мынау екі сантиметр мынау бізде он үш сантиметр мынау бізде алпыс бір сантиметр қайта қайта, қайта сол қиық конус туралы сұрай бердім мына бөлігіндегі мысалы ойлайсың ғой мысалы қазір әр бөлігінің ауданын тап бір нәрсе дейтін шығар деп ойлайсың бірақ айналып келгенде тура сол ә, дүниені сұрап жатыр да қиық конустың көлемін көлемін табу үшін үштен бір ә, пи көбейтілген аш мына ә, жақта с бір қосылған s екі ә, плюс түбір астында с бір көбейтілген с екі дейтін формула саласың бұл бізде кез келген қиық конустың көлемін табу формуласы с бір с екі деген бұл Ө, бірінші табан кіші э, с 2 деген ол үлкен табан үлкен та табан аудандары ә, енді осыны әкеліп орын орнына қою керек мына жақта пи ді пи деген нәрсе Итаки табан аудандарында пи шығады пиді жазбай ақ қояйық мына жақта в тең болады сонда бізде үштен бір көбейтілген аш бізде алпыс с бір десе ол 2 сантиметр квадрат болатын болса бұның ауданы төрт пи болады с екі болатын болса ол бізде мына жақта жүз алпыс пи болады себебі табандағы аудандар ол бізде шеңбер шеңбердің ауданы формасы, ол бізде пи р квадрат міне мен сразу квадраттап жаздым біріншісінде r екі болса екінің квадраты төрт болады екіншісінде 13 болса он үштің квадраты жүз алпыс тоғыз болады значит жақта төрт пи қосылған жүз алпыс плюс тұбырасында 4π көбейтілген 169π. Енді аламызда осын есептейміз. Сынайшы бізде 60 пен 3-ті қысқартсақ 20, 4π қосылған 169π, плюс 4, 169 ден 4 ден 2 шат, 169 ден 13 шат. π пи мен π ді көбейтсе, π квадраттан пи шық бәтеді. Енді осын бәрін қосу керек, есептеу керек. 4 пи жүз алпыс тоғыз пи мынаның бәрін енді есептеу керек мына екеуін көбейтсем мысалы екіге он үшті жиырма алты жиырма алтыға төртті отыз жақта жүз тоқсан тоғыз пи уже қызық та жүз тоқсан тоғызды алып жиырмаға көбейтіп еще оны пиге көбейту керек үшке а, ал кеттік есептейік так жиырма көбейтілген жүз тоқсан тоғыз еще көбейтеміз үшке 11.940 см дейді 11.940 см деген ол бізде қай жауапқа сәйкес келеді бізге соны тауып алу керек 11.940 деген ол бізде а жауабына сәйкес келеді екен 11.940 см сантиметр куб есеп шықты да бүйтіп ойлауы мүмкін басында мынау бір күрделі есеп сияқты ғой мынау күрделі ғой деген сияқты бірақ на самом деле бүтіп дұрыстап қарасаң есепті спокойно шығаруға болады бір формула екі формула білсең болды келесі есепті қарайық шеңбер бойындағы нүктелер дейді берілген нүктелер арқылы ең көп дегенде жүруге болатын хордалар саны бізде сегіз нүкте берілген барлығы сегіз нүкте сегіз нүктеден хорда жүргізу керек хорда үшін бізге екі нүкте керек хорда үшін бізге екі нүкте керек себебі хорда деген любой бір екі нүкте арқылы былай түзу жүргізсең ол хорда мысалы с мен ашты былай қоса ол хорда да б мен жиді қоса салсаң ол хорда а мен фті қоса салсаң а мен ол да бір хорда да сенде д мен ашты қосатын болсаң ол да сенде хорда да тура осындай қанша хорда жүргізуге болады дейді бұл формула шығару үшін с деген формула саласың терудің н факториал н минус к ның факториал көбейтілген к ның факториал деген спокойно терудің формуласы осы терудің формуласына салу арқылы сен просто так Ә, берілген есепті спокойно шығарып тастайсың мысалы сенде барлығы сегіз нүкте сегіз нүктеден екі екі нүктеден теру керек сегізің факториал астында сегіз минус екінің факториал и мына жақта екінің факториал бұл жақта ә, орналасу реті <coughs> бір сөзбен айтқанда маңызды емес болып тұр да мысалы д аш деген бір хорда болуы мүмкін и а т деген тағы бір хорда болуы мүмкін екеуі бір әңгіме ғой сонда бұл жақта орналасу реті маңызды емес терудің формасына түсінікті ғой а кейбір кезде болады орналасу реті маңызды мысалы д аш деген бір хорда аш д деген екінші хорда бірақ данный момент ол хорда болғандықтан о разницасы жоқ а если вектор десем онда разницасы болады мысалы д аш деген бөлек вектор ашд деген ол бөлек вектор болатын еді да екеуі тең болмайтын еді түсінікті ғой сол үшін есепті шығарған кезде мынау комбинаториканы жақсылап үйреніп алғанымыз абзал болады сонда сегізің факториал деген ол бізде жетінің факториалы көбейтілген жетінің факториалы деп ғой алтының факториалынан бастайық алтын факториал көбейтілген жеті көбейтілген сегіз не үшін өйткені мына алтын факториал шығады да астынан а екін факториал деген бір көбейту екі алты мен алты кетіп қалады сегіз мен екіні қысқартсақ төрт значит бізде мына жақта жиырма сегіз түрлі жиырма ә, сегіз түрлі қорда жүргізуге болады екен значит дұрыс жауабы бізде с болады бұл жақта түсінікті ғой қарапайым терудің формуласы келесі есеп екінші мына нүктелер арқылы ең көп дегенде доғалар санын табыңыз дейді бұл жақта доғалардың санында тоже самое разница жоқ тоже самое разница жоқ мысалы қарап көрейік кешірім сұраймын кішкене тамағым ауырып жатыр берілген арқылы алынған ең көп дегендегі доғалар санын табыңыз дейді мысалы бізде баш дейтін доға бар и аш дейтін доға бар да мысалы доға дегенде сол нәрсеге бір тоқталайық мысалы мынау шеңбер шеңбердің центрі мысалы сенде а б деген доға бар мысалы жасылмен көрсетейін доға не екенін мынау аралық сенде доға мынау аралық сенде доға бірақ мен қызылмен көрсетемін бұның екінші шағы бар бұл да доға бұл да доға значит получается бір нүктенің өзінде мысалы а б деген алатын болсақ екі доға бар да біріншісі үлкені например да екіншісі а б доғасы кішісі байқасақ тура бағанағы жиырма сегіз хорда шыққан болса соны просто екі еселей саламыз сонда бұда жауабы бұның елу алты түрлі доға болады екен неге себебі екі екі нүктеден доға жасау үшін доға жасау үшін екі нүкте керек та кемінде саған мысалы а бір доға міне а деген екінші доға түсініп тұрсың ба иә яғни бір нүкте арқылы сегіз нүкте болатын болса соның ішінен екі екі нүктеден жиырма сегіз түрлі комбинация алуға болатындығын біз жаңа есептедік қой мына есепте міне жиырма сегіз шықты да ә, мына жақта болатын болса тура сол жиырма сегізді екі еселейміз себебі ә, бір ав деген бір хорданы алатын болсақ міне бұл екі түрлі доғаға бөледі да ә, мынау бірінші доға және екінші доға сол үшін бұның жауабы елу алты болады ә, келесі есепті қарайық берілген нүктелер арқылы барлық жағдайды қолдана отырып хордалар жүргізілген е аш мен қиылысатын хордалардың санын табыңыз дейді бұл оп оңай есеп е аш хордасы деген мынау например осы е аш мен е аш хордасымен жүргізетін қиылысатын хордалардың санын табу керек мысалы бізде мына жақта төрт нүкте бар а б с және д деген төрт нүкте бар и мына жақта және ф деген келесі нүкте бар мына мысалы а, аш е деген екінші бір а, хорда жүргізіп қойған енді мынау қиылысатын хордалар ол мыналар болады да мынау мен төрт түрлі хорда жүргізуге болады мынау фпен тоже төрт түрлі хорда жүргізуге болады барлығы значит сегіз хорда жүргізуге болады да неге өйткені дж дің өзінде міне біреу екеу үшеу төртеу а fтың өзінде міне біреу екеу үшеу төртеу опять төртеу значит g мен абс абысыды, бір рет қоссақ төрт хорда е ашпен қиылысады келесі Ә, а б с нүктесімен мынау f нүктесімен ә, и мынау дg нүктесімен ә, ә, нүкте ә, біріктіріп қосатын болсақ тағы да төрт хорда пайда болады да е ашпен қиылысатын мына хордамен қиылысатын значит барлығы бізде мына жақта сегіз хорда ә, ортақ еапен қиылысатын хордалардың саны болады екен ал келесі есеп берілген нүктелер арқылы ең көп дегенде салуға болатын үшбұрыштардың санын табу керек тура бағанағы терудің формуласы сегіз нүктеден үш үш нүктені теріп аламыз неге өйткені үшбұрыш салу үшін бізге кемінде мынау үш нүкте керек болып отырады да кемінде үш нүкте керек болып отырады мысалы б g h мысалы h д g деген сияқты үшбұрыштар сызу үшін кемінде үш нүкте керек болып отырады сегіздің факториалы сегіз азайтылған үштің факториалы және көбейтілген үштің факториалы факториал деген сол санға дейінгі барлық натурал сандардың көбейтіндісі бестің факториалы көбейтілген үштің факториалы получается бізде мына жақта сегіздің факториал деген бестің факториалы көбейтілген алты көбейтілген жеті көбейтілген сегіз астында бестің факториал тұра берсін да үштің факториалын мен мына бестің факториал мен бестің факториалы жойылып кетеді екіге үшті көбейтсек алты 6, 6 мен алты жойылады және жеті жердегі сегіз ол бізде елу алты значит барлығы сенде елу түрлі үшбұрыш салуға болады екен мысалы ойлап қалуларыңыз мүмкін мынау есепте де елу алты есепте де елу алты сол үшін деп жоқ бұл елу алты шыққаны просто сонымен бірдей болып қалды негізі бұл жақтағы цель алынып жатқан жаңағы сегіз нүктеден үш үш нүктені теру яғни бұл жақта орындары маңызды емес мысалы сен а б ж деген бір үшбұрыш құру үшін немесе сен құра аласың например а жи б да или сен құра аласың мысалы дж а б бұлардың разницасы жоқ деп айтып тұр ғой определенный мына үш нүктені қоссаң сол а б ж бір үшбұрыш шығады ж а қоссаң да сол үшбұрыш шығады и г а б ны қоссаң да ж қоссаң да тура сол үшбұрыш шығатындығы жайлы айтып отыр ғой түсініп отырсың ба яғни терудің негізгі мағынасы осы да орналасу реті маңызды емес келесі берілген нүктелер арқылы барлық жағдайды қарастырып әртүрлі фигуралар салынды салынған фигураның ішіндегі саны ең көп салынған фигура ол әлбетте үшбұрыш болады да неге өйткені сегіз нүктенің ішінен ең аз алынатын нүктелердің саны үш болатын ең, а... ең көбі осы болады неге себебі сегіз нүктеден төртеу алсаң ол азырақ болады сегіз нүктеден бесеу алсаң ол вообще азырақ болады сегіз нүктеден сегіз бұрыш алатын болсақ вообще біреу ақ шығуы мүмкін ішінен сегіз нүктеден алты алатын болсаң ол да азырақ болады то есть наоборот бірінші мынау алты потом сегіз мын алты потом сегіз түсінікті ғой яғни бұл жақта бізде қарап отырсаң разница жоқ та түсінікті ғой қарап отырсаң бұл жақта бізде разница жоқ айтып отқан нәрсе мына сегіз де үш болатын болсақ есептеп шығуға да болады бірақ ол логично да сегізден үш көбірек болады сегізден төртке қарағанда неге себебі мынау н к ғой формулда n факториал мына жақта к факториал мына жақта эн минус к факториал да мынау астындағы сан мынамен побольше қысқаратын болса на мынау үстіндегі сан побольше болатын болса бөлшекте астындағы побольше болады ғой и қысқарып кетеді да бір сөзбен айтқан кезде қысқарып кетеді сол үшін каждый раз ә, аз нәрседен мысалы сегіз нәрседен үш үш түрлі зат алғаннан көбірек комбинация шыға ма или сегіз нәрседен төрт түрлі зат алғаннан азырақ комбинация шыға деген сұрақ қой әрине мысалы сегіз заттан үш нәрсені алған азырақ комбинация шығады да түсінікті ғой ал келесі есеп қарайық қырық екі куб тәрізді Ә, бірдей қораптардан суреттегідей фигура бір біріне желімдеу арқылы құрастырылған дейді яғни бір біріне былай жабыстырып қойған ғой получается енді саған айтады суретте қораптар санын тап дейді ә, санап шығайық кеттік міне біреу біреу екеу даже үстіне де жазуға болады міні ә, басынан бастап міне біреу екеу үшеу төртеу бесеу алтау жетеу сегіз тоғыз он он, он бір он екі бірақ он екі деп ойлап қалуларыңыз мүмкін бірақ мына он бірдің астында он үшіншісі бар да сол себепті дұрыс жауабы бұның он болады ә, келесі суреттегі фигураның көлемі дейді бізде общий он үш куб бар бына жақта ә, бір кубтың көлемін табу үшін а куб деген формула саламыз в ә, тең бі, бізде мына жақта екі сантиметр куб болатын болса екі сантиметр куб екі сантиметрді алып кубтаймыз <coughs> ол бізде 8 см болады енді осыны аламыз да 13-ке көбейтеміз бұл бізде 80 қосылған 24 значит бізде бұл 104 см куб болады 104 см көптен, ол бізде V жауабына сәйкес бұл бізде қораптардан құралған ә, яғни кубтардан куб кубтар қораптардан құралған бір дене болып тұр осы дененің көлемін тауып алдық бір кубты таптық та просто алып 13-ке көбейттік та келесі есеп суреттегі фигураның толық бетін ауданы дейді Ә, толық бетін ауданы табу үшін бізге көрініп тұрған беттердің санын табу керек қой или болмаса бүйтсек болады он үш куб он ә, кубтың бір ә, кубтың толық бетін ауданы с толық бетін ауданы формуласы 6 а квадрат неге өйткені бір кубиктің 6 жағы болады да бір кубиктің бір мынандай кубиктің бір мынандай кубиктің алты жағы болады біреу екеу үшеу и ар жағында мынау төртіншісі мына астында бізде бесіншісі мына бетінде алтыншысы значит бір кубиктің жағы а квадрат болатын болса оны алты еселей саласың значит алты а квадрат бір кубиктің толық бетін аудан. енді оны алып он үшке көбейтеміз алты а квадратты он үш көбейтілген алты а квадрат значит барлығы сенде так алпыс жетпіс сегіз а квадрат бірақ бұл ә, дұрыс емес та да? себебі бізде мына жақта бір кубик бір біріне жабысып тұр мысалы бірінші кубик пен мына екінші кубик өзара жабысып тұр да ол жақта екі бет бір біріне жабысып қалған бірінші кубик пен екінші кубикті бір біріне жабыстыру үшін мысалы мынау екі парақ сияқты ғой екі парақты бір біріне жабыстырсаң бізде екі екі жақ уже кетіп қалады да екі жақ кетіп қалады да мынадан біреу мынау мынадан мынадан біріншісінен біреу екіншісінен тағы біреу да бірақ бұл екінші кубик байқасыңдар біріншісімен жабысқан екіншісі мына үстіндегі үшіншісімен жабысқан и ыну төртіншісімен жабысқан да получается мынау екінші кубиктің уже үш жағы жоқ бірінші кубиктің бір жағы жоқ та да, уже сенде яғни тура сондай бір бірімен желімденіп қалған жақтарын санын санап шығу керек та да. хорошо біз былай жасайық ә... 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 а квадрат деген ол бізде алты а квадрат деген тауып алайық бірінші толық беті бір кубиктің толық беті кейін санай саламыз 6а теген, 6 а квадрат 6 көбейтілген 6 көбейтілген 2-нің квадраты, тоис бізде 24 сантиметр квадрат шығады. Енді 24 сантиметр квадратты мен көбейтемін 13 кубик кесе, бізде 13 кубик бар. Э, ә, калькулятор аман болсын. 24 ке аласың, 13-ті көбейтесің. 24 көбейтілген 13. Ол бізде 312. 312 сантиметр квадрат деген ол бізде общий кубтың толық бетін ауданы деп айта аласың бірақ біздежай желімделіп тұрған жақтары бар соларды мен алып санап шығам. так былай жасаймын әр кубиктің сыртына қанша жағы жабысып тұр соны санап жазып шығам үстіне соны санап жазып шығам. так бірінші кубиктің бір жағы желімделген екінші кубиктің үш жағы мына кубикпен мына кубикпен и үстіндегі кубикпен так мынау кубиктің қанша жағы желімделініп тұр үстіндегісімен не астндағысымен да мынамен біреу мынамен біреу получается екеу міне мына жақта біреу болды мына жақта үшеу болды мына жақта екеу болды мынаның бір жағы желімделінген да мына астындағы жабықтағы кубикпен так мынау кубиктің біреу екеу үшеу үш жағы желімделген мынау кубиктің біреу екеу үшеу үш жағы желімделінген мынау кубиктің біреу екеу екі жағы мынау кубиктің бір жағы мынау кубиктің екі жағы а жоқ үш жағы кешірім сұраймын мынау кубиктің тоже біреу екеу үшеу үш жағы мынау кубиктің біреуі ақ бұның астындағы кубиктің үш жағы желімделген иә yeah, үш жағы желімделген мынанык біреу екеу үшеу так міне біреу екеу үшеу даже төрт жағы желімделінген екен кешірім сұраймын төрт жағы желін белген. оның ар жағында бізге видный жағы тек біреу екеу ақ қой шеті мен асты ғана бізге видно ғой мына кубиктің бір ақ жағы ғана желімделген общий санаймын біреу екеу бірге екіні қоссақ төрт бір қосамын мынау үшті қосамын мынау екіні қосамын мынау бірді қосамын үшті жоқ битейік санай салайық лучше көбейтіп көбейтіп солай легче болады бір жағы ғана боялған кубиктердің саны қанша соны санап шығайын бірінші бір жағы ғана боялған кубиктердің саны біреу екеу үшеу төртеу бесеу екен екі жағы желімденіп қалған кубиктер біреу екеу ақ екен үш жағы желімденген кубиктердің саны міне біреу екеу үшеу төртеу бесеу екен общий бізде мына жақта он екі жақ он жақ әрқайсысы жиырма төрт сантиметр квадраттан ойлашы он жақ әрқайсысы жиырма төрт сантиметр квадраттан значит мен аламын да үш жүз он екіден он екі көбейту жиырма төртті азайтып тастаймын он екіге жиырма төртті көбейтемін сол кезде менде екі жүз сексен сегіз шығады үш жүз он екіден екі жүз сексен сегізді азайтамын сразу азайтып жіберемін үш так что то не то бір басынан баса санап жерек так бір жағы мынанікі біреу екеу үшеу үш жағы олған бір екі үш төрт то есть алта квадрат деп қоямын ғой мен Алта квадрат емес кешірім сұраймын бір алты жақ қой 12 квадрат қой то есть менде он екі көбейтілген а квадрат деген ол бізде мына жақта қанша еді бағаны а квадрат деген ол бізде төрт ә, қой он екі көбейтілген төрт значит қырық сегіз ә, сантиметр квадрат менде желімденіп тұр ғой үш жүз он екіден осы қырық сегізді азайтып жіберемін сонда ол менде шығады не жақта он так бір санап жіберейік тағы да мынада біреу дұрыс мынада біреу екеу үшеу мынада біреу екеу надо біреу ақ надо біреу екеу үшеу надо біреу екеу үшеу надо біреу екеу надо біреу надо біреу екеу үшеу надо біреу екеу үшеу анада біреу екеу үшеу төртеу дұрыс надо біреу надо біреу значит біреуден бір екі үш төрт бес екіден біреу екеу так үштен біреу екеу үшеу төртеу бесеу екен и болды бәрін қосқанда 12 а квадрат бізде төрт төртті он екіге менде 48 сегіз үш жүз он екіден қырық азайтамын ә, бір жағы дұрыс саналмай тұр менде так тағы бір рет санайық мынаның бір жағы дұрыс мынаның біреу екеу үш жағы мынаның біреу екеу біреу ақ мынада біреу екеу үшеу мынада біреу екеу үшеу мынада біреу екеу біреу біреу екеу үшеу біреу екеу үшеу біреу екеу үшеу төртеу біреу біреу значит бір екі үш төрт бес дұрыс мынау ә, дұрыс екі сантиметр екі жағы бізде біреу екеу так үшіншісі бізде біреу екеу үшеу төртеу бесеу так барлығы он екі екен дұрыс он екі квадрат десе екіні квадраттасақ төрт он екіге төрті көбейтсек менде қырық сегіз енді мынаны бір есептеп жіберейік алты квадрат деген ол бізде жиырма төрт квадрат тура менде он кубик бар екен жиырма төртті он үшке көбейткенде так 24 төртті көбейтеміз он үшке үш жүз он екі үш азайтып жібересің екі так бір жерінде қате кетіп отыр ғой бетін аудан так такір дұрыс қой а квадрат жетпіс а квадрат он алтыны жетпіс сегізге көбейтейікші дұрыс есептедік па он алты көбейтілген жетпіс сегіз эй төрт квадраттан 6 рет 24 төрт жиырма төртті он үшке көбейтеміз үш дұрыс и бізде бір бірімен желімденіп қалған жақтарының саны ол бізде он жақ бар екен да бір бірімен жеңілденіп қалған ол бізде мынау жауап енді аламыз да осыны санайық басынан бастап санайықшы мынада біреу ақ

мынада так мынаның ә, оңай версиясы бар ма екен так маған қазір бір идея келді давайте мынаны былай жасай салайық маған бір идея келді вообще оңай оңай жол Нан былай санап отырғаннан көріп, просто бізге ә, тоқ бетін ауданы деген мына ә, фиолетовыйларды бекер бекерден бекер, бекер, бекер бояп қоймаған бізге давай былай жасай салайық алта ә, квадрат анау мынау керек емес тоқ бетін ауданын сұрап отыр ғой бізден мен қазір былай шатасатын сияқтымын мен түсіндім өзім шатастырып отқан версиямды бірінші мынау сарыларды есептеп алайық бізге беріліп тұрған сарыларды сарылар қанша соларды санай салмаймыз ба бізге көрініп тұрғанымн екеу үшеу төртеу бесеу алтау жетеу сегіз и сегіз а квадрат бар да менде бірақ мен бұны екі еселеймін себебі бұл ар жағынан да тура сол сегіз маған көрініп тұр да значит мен бұны есептесем сегіз көбейтілген екінің квадраты көбейтілген екі значит бізде 16 алты көбейтілген төрт значит алпыс төрт сантиметр квадрат болып тұр бізге бұл бізде сарылар енді фиолетовыйларды есептеймін міне біреу екеу үшеу төртеу бесеу алтау жетеу сегіз тоғыз он и менде он ә, а квадрат и мен бұны екі еселеймін бұның астыңғы жағы бар да бізде үстінен қарағанда да астынан қарағанда тура сол әңгіме болып тұр ғой бұл фиолетовый жағы да так есептейік кеттік он көбейтілген екінің квадраты көбейтілген екі получается он ә, көбейтілген екінің квадраты ол бізде төрт да значит бізде мына жақта сексен сантиметр квадрат шығады енді жасылдарды есептеп аламын жасылдар, жасылдар". ол менде міне біреу екеу үшеу төртеу бесеу алтау жетеу да и жеті а квадрат и мен бұны тоже екі еселеймін себебі мына бетінен көрінген заттар мынау ә, арғы бетінен де тура солай көрінеді да бізде значит менде мына жақта он төрт көбейтілген екінің квадраты значит он төрт көбейтілген төрт он төртті төртке көбейтсек он бір ойда елу алты енді қосамыз 64-ке 80-ді қосамыз елу алтыны мына екеуін қоссам жүз қырық төрт қосамыз он бесті значит бізде жүз так алпыс төртке сексенді қосам жүз қырық төрт так он бесті қай мен елу алты ғой бәсе елу алпыс қосамыз мына елу алты ғой так жүз қырық төрт қосамыз бізде елу алтыны значит бізде шығады екі жүз сантиметр квадрат бұл толық бетін аудан әе неғып мен санап қиналып отырмын жасылдарды бөлек табасың да екі еселейсің себебі арғы де бар ғой көк фиолетовый көктерді бір табасын, мына жақта оны екі еселейсің и сарыларды бір тауып оны екі еселейсің себебі мына бетінен көрінген заттар арғы бетінде де бар да мысалы мынау кубиктің арғы жағы бар мынау кубиктің де арғы жағы бар мынау кубиктің де арғы жағы бар мынау кубиктің де арғы жағы бар мынау кубиктердің де арғы беті көрініп тұр да бізге мынау да мынау да и мынау кубиктің де арғы беті бар да мынау кубиктің да бізде арғы беті бар да бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз да түсінікті ғой енді келесі мәселе бар мына қорапты желімдеу үшін бір сантиметр квадратқа бір сантиметр квадратқа екі грамм желім кетеді деген суреттер фигураны құрастыру үшін қолданылған желімнің массасын табыңыз енді вообще желімденген жақтарын по любому санайды екенбіз ғой мына жақта ә... енді санау керек екен по любому мынанікі біреу мынанікі біреу екеу үшеу қорапты жөндеу үшін бір сантиметрт екі грамм желім қолданылады суреттегі фигураны құрастыру үшін қолданылған желімнің массасын табыңыз ендігі мәселе мынада желімдеген кезде әрқайсысын желімдей ма или тек қана ә, бір біріне беттесіп тұрған жерлерді ғана санаймыз мне кажется беттесіп тұрған жерлерді ғана бір рет санайсың болды ғой мына жаққа біреу кетеді мына жаққа екеу кетеді үшеу кетеді төртеу ә, кетеді бесеуі кетеді алтау кетеді жетеу сегіз тоғыз он он бір он екі он үш так міне біреу екеу үшеу төртеу бесеу алтау жетеу сегіз тоғыз он он бір он екі деп ойлаймын біреу екеу үшеу төртеу бесеу алтау жетеу сегіз тоғыз он он бір он екі он үш и он төрт сияқты ғой мына еще төбесі бар ғой мына төбесі бар ғой мынамен в общем мына жақта қанша кубик бар сонша жағы бар емес па он үш кубиктің он үш жағы жеңілденіп тұр ғой сонда бір бірімен жабысу үшін да хорошо енді он төрт біреу екеу үшеу төртеу бесеу алтау жетеу сегіз тоғыз он он бір он екі ар жағында беті бар мына бет жабысқан ә... міне мынамен мынау жабысқан бір беті да мына ар жағында бар ғой мына мына беттері тоже бар жабысқан да мін біреу екеу үшеу төрттеу бесеу алтау 7, сегіз тоғыз он он бір он екі он үш төрт қой сонда он жағы бізде а квадраттан ғой әрқайсысы ғай, значит он төрт көбейтілген екінің квадраты значит он төрт көбейтілген төрт бұл бізде шығады жиырма сегіз жиырма сегіз сантиметр квадрат оның әрқайсысы екі екіден алатын болсақ значит жүз он екі грамм кеткен да неге өйткені бір сантиметр квадратқа екі грамм елу алты сантиметр квадрат табу үшін оны екі еселейсің значит жүз он екі грамм болады қазір ғана төртінші есебіміз шықты енді бесінші есеп ең соңғы есеп екен біздің ә, бұл бізде не деген дегентак ұзақ болып кеткен үшін кешірім сұраймын жаңа ә, есеп енді келесі бесінші есеп қарайық бізде суретте <coughs> 2 сантиметр куб тәрізді бірдей құрап тарын, суреттегі фигура бір біріне желдеу арқылы құрастырылған тура сол енді суретте құрастырған суретін бұзбастан оны үлкен бір кубқа дейін толықтыру үшін қажетті қораптардың санын табамыз дейді так хорошо ә, бізде былай жасаймыз общий неақта, 13 куб бар екендігі белгілі ә, енді общий кубқа теңестіру үшін бұны былай мына жақта біреу екеу үшеу төртеу бес куб бар екенін былай білеміз енінде былай бес куб орналасқан то есть мынаны бір үлкен куб жасау керек бізге ә, бізде енінде былай бес ә, куб бар екені белгілі да былай ені деген ол мынау шеті ғой шетінің өзінде ба, 5 бес куб бар екенін білеміз да бес куб демек әрқайсысына общий куб үлкен кубқа теңестіру үшін әрқайсысына бес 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 кубтан болу керек та бізде сонда мынандай майда майда бір екі үш төрт бір екі үш төрт бір екі 3 төрт мынандай бір майда майда кубтарда толықтыру керек болып тұр ғой сонда бұны сөйтіп мынандай үлкен бір куб жасау керек болып тұр ғой мынандай бір үлкен бір куб жасау керек болып тұр бізге енді осы үлкен бір куб жасау үшін қанша куб толықтыру керек екенін табу үшін біз былай жасаймыз общий мына жақта бір екі үш төрт бес былай енінен ә, былай қатарынан ұзынынан мына жақта былай бес куб бар екен санадық та қазір ғана ін бір екі үш төрт бес значит бес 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 болатын болса әрқайсысы бізде общий жүз жиырма бес куб керек та а бізде он үш куб бар значит жүз кубтан ә, осы он үш кубты азайтып тастаймыз он үш кубты азайтып тастасақ бізде жүз екі куб болады тағы дополнительно жүз он екі куб керек та да, саған енді басында бір екі 3, 4, бес алты жеті сегіз тоғыз он он бір он екі куб бар екені белгілі ғой мына жақта бесеу мына жақта бесеу үстінде тағы да үшеу он куб бар да бізде значит <coughs> бізде мына жақта он үш кубты сонда жүз он екі куб керек екен да дополнительно Ә, ал құрметті достар ә, эфир кішкене кейбір есептерді ұзақ созып жібердім қысқа да нұсқа эфир болды деген сенімдемін ә, кейбір есептерін шын мәнінде оңай шығару жолдарын өзім де сіздермен талдап отырып тауып алдым ана санап отыру ұзақ екен ә, сіздермен болған мен нұрғазы сәрсенбекұлы әр эфирді мұқият қарап өздеріңізге дәптерге ақпаратқа түртіп алып отысаңыздар эфирларымыз біздің мың ә, процент сіздерге пайдалы болатынына сенімдімін ал ә, сау сәлеметте болыңыздар Ө, көріскенше әр сабақты мұқият қарап әрбір есепті мұқият шығаруға тырысыңыз негізінде білім жақсы алыну үшін по любому бір какой то бір адамда бір нагрузка болып тұру керек та миына всегда ә, анда санда демалу керек бірақ күнделікті бір адамға стабильно бір нагрузка керек та чтобы жоғары нәтиже алу үшін да сен күнделікті өзінің қолынан келетін күнделікті өзінің қолынан келетін бір минимумды орындау керексің да әрқашан ол минимум кемінде бір жиырма есепті шығарып отыру деген сияқты өзіне бір минимумды өзің қойып аласың ал достар күнделікті өздеріңіз минимумдарыңызды орындап по максимум видео сабақтарын бәрін платформадан қарап есептерді шығарып активный болып күнделікті өміріңізді бір гүлдендіріп гүлге айналдыруды сіздерге нәсіп қылсын сау сәлеметті, болыңыздар